жаман ауру. Жылына қанша адам шалдығады? Қатерлі ісіктен сақтануға бола ма? Аурудың алғашқы белгілері қандай? Сырқаттан сауығып кету мүмкін бе? Қатерлі ісік ауруларын анықтаудың 4 сатысы бар. Бірінші және екінші сатысында дерт аса біліне бермейді. Оның қауіптілігі де сонда. Ал үшінші және төртінші кезеңдерінде ауру ушыға бастайды. Статистикаға сүйенсек, еліміз бойынша онкологиялық ауруға шалдыққандардың 9-12% төртінші сатысында тұр. Айта кетерлігі, жаман ауру көбінесе орта жастағы ерлер мен әйелдерде кездеседі. Бірақ тұқым қуаламайды. Біздің халқымыз обырды естігенде үкім естігендей болады. Ол кісі өмірден қоштасуға даяр тұрады. Мен айтарым, обыр диагноз қойылса, ол жына үкім емес. Ол адамның өмірін созуға, емделуге мүмкіндік бар. Бүгін күні 4-ші сатысында да біз өмірін созып жатырмыз. Бірақ өкінішке орай, 4-ші сатысында әлі ауырлар жына бізге келіп 12% құрап жатыр жалпы аурушаңдық көрсеткіштерінің ішінде. Төртінші сатысында келген науқастың емі де қымбат. Бастапқы кезеңде обырды емдеу 30-40 мың теңге болса, төртінші кезеңдегі емдік шараның бағасы миллионға жуықтайды екен. Сондықтан кеселді алдын алу үшін дер кезінде тексеріліп, аурудың алдын алу керек дейді мамандар. Бұл үшін мемлекеттен қомақты қаржы бөлінеді. Әйелдердің жаңа 50 мен 60-тың арасында әр 2 жыл сайын олар скринингтен өтіп тұру керек жаңа. Бірақ енді өкінішке орай көбісі өзінің тіршілігіне байланысты, басқаға байланысты келе қоймайды. Сөйтіп біз айттық жаңа енді осыған жаңа біз мән беруіміз керек, халықты тартуымыз керек деп. Енді көбейіп келе жатса да, бірақ сол өз деңгейінде емес. Қазір Қазақстан бойынша 160 мыңға жуық адам онкологиялық аурумен тіркеуде тұр. Ал Алматы қаласы бойынша қатерлі ісікке шалдыққан науқастар саны 22700 адам. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде. Айтыла-айтыла жауыр болса да дәл осы сөз қазір өзекті болып тұр. Өйткені жаман ауру жаңа бастала салғанда емге тез көнеді. Ал аурудың басталғанын қалай білуге болады дерсіз? Оны скринингтік тексеру анықтайды. Қазақстанда онкологиялық сырқаттарды бастапқы сатысында анықтайтын скринингтің ұлттық бағдарламасы 2011 жылы іске қосылған. 2014 жылдан бері скрининг елдің 11 өңірінде жүргізіле бастады. Осы жақында біз Францияға, Лионға барып, үлкен жаңағы хирург онкологтардың жаңағы симпозиумына қатыстық. Сөйтіп өзіміздің жұмысымызды баяндадық. Япониядан, Батыс Еуропадан, Америкадан жаңағы хирургтары біздің мәліметтерімізді танысып, сөйтіп бізге жоғары баға беріп жатыр. Сол жақта істелініп жатқан орталар бізде де, біздің орталығымызда да істелініп жатыр. Скринингтік зерттеулер үшін мемлекет жыл сайын шамамен 4 миллиард теңге бөледі. Мысалы, қазіргі таңда Алматыда скринингтің 6 түрі бар. Олар жатыр мойны, сүт безі қатерлі ісігі, колоректалды қатерлі ісік, асқазан және өңеш, бауыр және қуығалды без қатерлі ісігін анықтайды. Әсіресе, орта жастан асқан жандар жиі тексеріліп отыру керек. Өйткені, ер мен әйелдердің денсаулығы 50 жастан бастап сыр бере бастайтыны белгілі. Сондықтан 50-ге келген ерлер мен әйелдер емханаға келіп, IFOB сынағынан тегін өтуге мүмкіндіктері бар. Жалпы 100% алсақ, бірінші екінші сатысында 65.7% жаңағы ерте бірінші екінші сатысының кезінде анықталып жатыр. Ол дегеніміз, ол адам ол науқастан толық айығып кетуге мүмкіндік бар. Қатерлі ісік жасушалары барлық адамда бірдей болады. Нөлдік саты қатерлі ісік жасушада болып, мембрананың сыртына шықпаған кезі. Мұндай ісік медицина тілінде инситум деп аталады екен. Бұл кезде адам 100% емделеді, ұзақ өмір сүреді және ол адамның өміріне айтарлықтай қатер төндірмейді. Бірінші саты да 100% емделеді. Ісік нөлдік сатыдағы тәрізді хирургиялық жолмен алынады. Екінші саты әртүрлі емделеді. Әрі ешқандай ауру белгілері білінбейді. Одан кейінгі сатыда сырқаттың симптомдары анық көріне бастайды.
Алматы қаласы бойынша аурудың бірінші-екінші кезеңіне 100 мың тұрғынға шаққанда 65.7 адам шалдықса, Қазақстан бойынша 100 мың тұрғынға шаққанда 58 адам науқастанған. Біздің орталықта жаңағы малоинвазивтік дейді, жаңағы лапароскопиялық әдістермен жаңағы ас қазанға, өнешке, еркек безіне, жаңағы тоқішекке, жаңағы бүйрекке, өкпеге, әйелдердің мүше ағзаларына жасалынатын операциялар жасалынып жатыр. Ол басқа диспансерлерде 1-2 істелінсе, бізде 7-8 түрі жасалынып жатыр. Жаман ауруға шалдыққан жандардың 30% 3-4 сатысына жеткенде емханаға бірақ келеді екен. Бұл кезде ісік үлкейіп, ағзаның басқа мүшелеріне зақым келтіре бастайды. Мұндай науқастарға химиялық және сәулелік терапия бойынша емдік шаралар жасалады. Ал 4-ші саты обырдың ең асқынған түріне жатады. Сондықтан бір жылда бір рет тексерістен өтпесе, 1-ші саты 5 жыл ішінде 3-ші және 4-ші сатыға өтіп кетуі ықтимал. Яғни бұл ауруда өмір мен өлімнің арасы тым жақын. Үш көрсеткіш денсаулық бағдарламасына кіреді, ол 5 жылда жаңа өмір шандық, ол 1-2 сатысындағы жаңағы диагнозды анықтау, 3-ші ол жаңағы өлім көрсеткіші. Осы үш көрсеткіш 14 облыс 2 қаланың ішінде ең жаңағы жоғары сатыда тұр жаңағы. Өзі бұл сол көрсеткішті жақсы көрсетіп отқан ол Алматы қаласы, Астана қаласы, осы Қызылорда облысы, сол былай айтқанда ең жоғары, ең жақсы көрсеткіштердің иелері. Скринингтің пайдасы аз тимепті. Қазақстан бойынша 100% аурудың 5% осы тексеру арқылы анықталған. Ал Алматы қаласы бойынша обырға шалдыққан 100% науқастың 7-уін осы тексеру көрсетіп беріпті. Қазақ өзі бармайды тексерілуге. Ертең ол ауырғандық көрсеткіштер өсіп кетеді ма деген біз қорқыныштамыз. Екіншіден ол еркек безінің жаңағы скринингі. Енді еркектер енді әйелдерге қарағанда жаңағы өмірде қысқа, дәрігерге де барамайды, денсаулығында да онша күте қоймайды. Сол себептен бүгінгі күні демографияны айтқанда ол еркектерге де байланысты. 2020 жылдан бастап толықтай енгізілетін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің қазақстандық денсаулық нарығына біраз өзгерістер әкелетіні белгілі. Мысалы, онкологиялық аурудың қай түрі болсын, толықтай ем қабылдау үшін қомақты қаржы кетеді. Мәселен, 4-ші сатыдағы науқастың өмірін 1 немесе 2 жылға созу үшін кем дегенде 100 миллион теңге қаражат қажет делік. Жаңа жүйе енгізілгенде әр науқасқа көрсетілген санаты бойынша емделуге мемлекетте жәрдемдеседі. Алғашқы кезде анықтау керек. Бұл ОСМС-тің ең бастысы ауруға қолайлы жағдай жасау. Аурудың артына ақша жүреді жына. Ауруға жақсы ем көрсетсе, ауру орза болса, үкімет оны өтеп береді. Бірақ үкіметтің қаражаты шектеулі. Сол себептен адам өзінің денсаулығын бағалау үшін, өзінің қаражаты қалай жұмсалу үшін, ол да соған жаңағы өзінің үлесін қосу керек қой. Тағы бір жағымды жаңалық. Денсаулық сақтау министрлігі компьютер арқылы обырды анықтауға көмектесетін жаңа жүйе енгізді. Жоба Watson for Oncology деп аталады. Ол небәрі 8-10 секундтың ішінде емделушінің дертін зерттеп, оны емдеу жолдарын анықтайды. Watson for Oncology бағдарламасы арқылы дертті анықтағаннан кейін дәрігерлер емдеуге кіріседі. Бауыры ауыратын адамдарға скрининг жасау қарастырылған ба? Біз бауыр скринингіне қарсы емеспіз. Ол негізінде анықтауы өте төмен. Былтыр жылы бір адам табылса, биыл адам табылған жоқ. Сол себептен Пәленбай қыруар қаражат бөліп, ол жаңағы скринингке былай айтқанда пайдасы жақсы болмаса оған қаражат жұмсау керек емес. Бірақ 13 және асқазан скринингі ол негізінде ауыратын біздің қара көздер. Сондай-ақ онкологиялық орталықта қатерлі дертке шалдыққан науқастарға медициналық көмек көрсетіледі. Медициналық көмекті кепілді көлем аясында сырқаттарға тегін және ақылы түрде көрсетеді.